Сәлем достар, видеоның атауы өтірік емес. Қазір мен бір апта шуда болған күндерімнің қалай өткенін көріп шығыңыздар, одан кейін барлығын түсіндіремін. Сәлем достар, мақығыма қош келдіңіздер. Бүгін бізде наконец-то влог, сіздер сағындыңыздар, мен де сағындым. Бүгін 19-ші наурыз, мен шудамын. Қазір мен бүгін менде, бізде бүгін вторник, и бүгін менде салон күні. Яғни мен қазір алдын айтайын ба, айтпайын ба? Короче, мен қазір тырнаққа келдім, сағатқа 9:30. Мен түнімен ұйықтаған жоқпын, как всегда. Мына кетіп менің тырнақтарым емделіп жатыр дегенмін, емделіп болып қалды. Қазір соған маникюр жасаймын, одан кейін кірпік жабыстырамын, я қайта кірпік жабыстырайын деп шештім. Одан кейін қасымды жуамын. Сіздердің армандарыңыз орындалды. Мен қазір қасымды жуамын бүгін, точнее. И шашымды мен кесемін, мынандай қылдырып, и бояймын еще. Сондықтан да қандай цвет, маникюр қандай болатынын мен инстаграмда опрос арқылы сіздерден сұраған болатын. Сондықтан да инстаграмға жазылыңыздар, менде көп опростар болып тұрады қызықты историядан. Тырнаны көрсетпекпін, енді мынандай маникюр жасадым. Мына музыка резко қосылады, резко өшеді, қуат. Мынандай бір жүрек жасадық, матовый. Оныша әдемі болды, өте әдемі. Тырнақтарым сағынып қалды осындай қалада болғанына. Мына ботаның шашы бойып болғаннан кейін целый день жүр. Қандай жақсы көріп отырсыздерші. Көп көріп отырмын сіздерге. Ал енді осы жерде отырған мектебім. Тыныш қойыңыз. Достар, мен қазір школаға келдім бүгін. Біз екінші күн. Мен Татьяның жаңа кластары. Біз Татья жаңағы 11-ді шығарып тастаған соң новый класс алған 5-ші класстар. Вот сабақтан отырмын. Мектебімен келдім бүгін. Мынау біздің класымыз бұрынғы. Мен мына жерде отыратынмын, 3-ші қатарда. Арғы жағында бірақ. Достар, мен уже үйге келдім. Сіздерге вообще бәрі түсінікті болып жатыр ма, болып жатқан жоқ па, білмеймін, өйткені не түсіп жатқандарын көрген жоқпын. Қазір қарап шығамын, бірақ соны да айтып кетейін. Бүгін бізде уже среда, менің влогтың екінші күні. Сонымен мен влог апталық жасамайтын болдым, әшейін влог түсіретін болып шықтым шудан. Мен бүгін школыма барып келдім, мектебіме, мұғалімдеріме барып амандасуға. Барлығы қуан қалды, мен өзімнің мектебіме сондай жақсы көремін, өзім қалай айтсам болады, мақтан тұтамын сол жерде оқып бітіргеніме. Барлық мұғалімдер маған қуанып келіп құшақтап амандасып жатырмын, мен де барып. Вот соны бір мектепте жақсы оқыған жақсы екен, жақсы андай аттың жақсы болған өте жақсы екен, барлығы риза болып қуанып. Рахмет мектебіме, мұғалімдеріме де рахмет. Вот содан кейін біз қазір ама екеуміз бар продуктор алып келдік базардан. Ертең біз наурыз көже береміз, ертең 21-і. Ертең наурыз көже береміз, қазір заттардың бәрін босатамын и потом дайындаламыз наурыз көжеге кешке қарай. Гулянка бітті? Сағаралда до вечера болды, құт қараңғы түске де жындылар сияқты. Біз айқалаймын. Бәрі зажигают. Малайша, таныста, наверное. Азиза, Анель, Мадина, Ильяс. Мен влогымды көрсеңіздер, влогымды көбірек қызықтар, мне кажется. Түсте тартып көрін. Ой, түсте деп. Ой, астына сағат сақ кеттім. Смотрим. Мана мал қалған қыздар. Аяқта мен жүрмін ана. Вот. Жүрмін қалай қыз. Нар, нұрым, айдауды үйренді мәссаған. Ал қаншайым, қаншайым? Наурыздармен де мақтан есе, мейрамдармен. Наурыздармен. Молодец. Мейрамдармен де. Мейрамдармен. Сол жай қараған ес. Ертең біз не істейміз? Наурыз төбеге барамыз. Мен уже үйдемін.
қазір мен сізге үйдің мен екеуіні көрсетейін, потом барлығын түсіндіремін. Үйдің қаймағына, блин. Енді біз де, конечно, өзіміз жасамаймыз, біз базардан алдық, мынандай қаймаққа ешқандай магазиннің қаймағы жетпейді. Так, одан кейін творог, тоже ешқандай ненің творогы жетпейді, ешқандай президент болсын, мынау самый күшті творог. И құрт, мынау құрт жарсын жеп қоям. А потом сармай, фарш, мына жерде ет, и огурцы осы жолы аз нәрсе әкелдім, потому что көп нәрсе көтерім келген жоқ. И, конечно же, конфеты, конфетсіз болмайды. Барлығы аралас болса да, менің шудағы бір апта осылай өтті. Мен бір апта бойы, шудағы бір апта бойы мен Инстаграмда өте белсенді болдым. Инстаграмды өте қатты дамыттым, десем де болады. Сондықтан да менің Инстаграмда жазылыңыздар. Неге каналды жабам деген ой келді маған. Өйткені мен камераға күліп шаршадым. Былай айтқанда, өйткені барлық адамдар, тек қана сіздер ғана емес, тек қана сіз көрермендер ғана емес, өзімнің қасымда жүрген адамдар да, достарымның да көбісі ойлайды, что бұл мен всегда күліп жүрсем, өмірі идеальный просто депші. Но олай емес, мен ешқашан да өзімнің проблемаларым болсын, мен адамдарға да, YouTube-қа да, Instagram-ға да ешқайда айтпаймын. Мен ешқашан да өзімдің нәзік адам ретінде көрсетпеймін ешкімге. Вот, сондықтан да мен қанша қиналсам да, мен егер де видеоны бастасам, немесе Instagram-ға бір нәрсе салатын болсам, мен всегда күліп, сәлем достар деп айтамын. Менде қаншалықты менде қиын жағдай болса да. Мен осындай нәрседен шаршадым, яғни мен айтамын, біреулер маған типа проблемасын айтады, мен айтамын, ну да, түсінемін, менде де болған деп. Олар айтады, ой, қаяқтың түсінесің, сенде ондай ешқашан болмаған деп. Но егер де мен бәрі жақта күліп жүрсем, ол менің өмірімнің бәрі ондай идеалды деген мағында емес. И вот мен содан шаршадым, как бы барлығын. Сіздер ұмытпаңыздар, Инстаграм біріншіден ол хвастаграм, яғни ол жақта барлығы өздерінің идеалды өмірлерін көрсетеді. Вот. Сондықтан да солай, бірақ та мен YouTube-тан шаршаған емеспін. Менде ешқашан да идеялар бітіп қалған емес. Менде идеялар көп. Вот, мен видео түсіруден YouTube-тан шаршамаймын, өйткені маған ұнайды видео түсірген, онымен айналысқан. Вот, сондықтан да менің достарым бірінші естіді, не достарымның барлығы қолдады, Құмашы. Не үшін тастайсың, саған ұнайды ғой ол деп. Одан кейін көрермендерім де, мамаларым да, үйде, балкада, інілерім бәрі қолдады. Қолдады, точнее, тастамауға қолдады, өйткені айтады, сен қолдан келеді, көрермендеріңнің барлығы. Оказывается, мен осы жасап жүрген еңбегімнің еш кетпей жатқанын мен ұқтым, көп адамдарға ұнайды екен. Әрине, хейтерларым бар емес, жоқ, бірақ мен хейтерларға көп мән бермеймін, мән вообще де бермеймін, мені хейтерлар емес, не емес, просто өзімнің жеке басындағы нәрселерден шаршағандықтан мен жабам деп шештім. Ол ешқандай хейтерлардың жеңісі емес, мен хейтерлардың сөзіне ешқашан көңіл аудармаймын, мені көңілімді аударту қиын, именно хейтқа байланысты. Сондықтан жақсы комментарлар өте көп болды, қолдаулар өте көп болды. Үлкен сіздерге рахмет. Тағы да мен түсіндім, что мені шынымен де менің аудиториямның бар екен, что YouTube-тағы жазылып тұрған сандар, ол өтірік сандар емес, шынымен де тірі адамдар екені осындай кезде көрінеді, қолдаған кезде. Мамаларым, мамама да рахмет. Мамам да бірінші келіп айтты, жаппа, бұл сенің қазіргі ұнап жүрген хоббиің, сен әлі одан кейін сен қатты ешкімге қызықпайтын боласың деген сияқты. Достарыма да рахмет. Сондықтан да мен сіздермен қайтадан біргемін, ешқашан кетпейтін болып шештім. Сондықтан да енді бұндай ой келмейді деп ойлаймын әлі. Сондықтан да қайтадан қатарларыңыздамын, қайтадан сіздерді видеоларменен, влогтарменен, мағнымнан қандарыңызды ішетін боламын. Сонымен қатар менің бірінші реакцияма да өте үлкен хейт келді, бірақ та мен ол жерде айтқан болатынмын, мен кей-поп жанрындағы әншілерді бірінші рет клипін көруім деп айттым. Одан кейін
вообще та бұл реакция бірінші түсіріп тұрым деп айттым, сондықтан да бірақ көп адам оған мән бермей, мен өте көп жаман пікірлер айтты, енді сын қалды өте көп, бірақ та мен сыннан ешқашан қорқан, қашқан емеспін. Сынның бәрін мен жақсы түсінемін. Сын менен хейт екеуі екі түрлі. Бірақ сол видеода сын да хейт та болды. Сондықтан да барлығы нормально қабылдадым. Өзіме керекті нәрселердің бәрін түртіп алдым. Сондықтан да реакция видеоларда болады. Бірақ әрине жақсартылған, жаңартылған бейнеде болады. Сондықтан да енді тағы да менің видеоларым, блогтарымда кездескенше, бағыттарыңыздың қолдауларыңызға, көргендеріңізге рахмет. Видеоға лайк қойып, каналға жазылыңыздар. Сіздермен бірге болған мен Ботафлай. Келесі менің видеоларымда кездескенше, всем пока!